Алматы облысында ауыл аманаты мемлекеттік бағдарламасымен халықты кәсіп ашуға ынталандыру қажет. Бұл орайда ауыл әкімдеріне артылар сенім мен жауапкершілік жоғары. Лауазымды тұлғалар осыны дұрыс түсініп, нақты іске көшкені жөндеді аймаққа жұмыс сапарымен барған үкімет басшысының орынбасары Тамара Дүйсенова. Ол жергілікті тұрғындармен кездесіп, бағдарламаның берері туралы айтты. Бірқатар кәсіпорында болып, отандық тауар өндірушілердің сұрақтарына жауап берді. Былтыр өңірде ауыл аманаты жобасымен 400-ге жуық адамға шағын несие берілді. Оның жалпы соммасы 9 миллиард теңгеден асады. Тұрғындар негізінен мал сатып алып, төл басын көбейтуде. Жамбыл ауданы Ақсеңгір ауылына барған Тамара Дүйсенова қазына жобасы аясында қой мен ешкі сатып алған отбасылармен кездесті. Ауылды бизнесті дамытуға мүмкіндік бар, тек соны ұйымдастыра білу керек. Бұл іске қоғамдық бірлестіктер де атсалысады. Әр отбасыда әрбір айда кішігірім мысалы жоспарлар болады. Кім осы айда ең жақсы қораны салып, өздерінің қойларына ең жақсы жаңағы жағдай жасайды, иә? Сол отбасыға осы айдың соңындағы нәтижесі бойынша біз сыйлық береміз. Мысалы, машинелерін өңдеп, оларға бір жылдық бензин запасын береміз. Тамара Дүйсенова өңірде жобаның баяу іске асып жатқанын айтты. Мысалы, Талғар ауданында 33 мың отбасы бар. Бірақ жыл басынан бері 18 адам қайтарымсыз грант алған. Демек, халық бағдарламаның игілігінен бейхабар. Байсерке агросеріктестігінде өткен жиында жастарды жұмысқа орналастыру мәселесі де сөз болды. Талапты жастардың өз кәсібін ашуына мүмкіндік беріліп отыр. Олар 5 жылға 5 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген несие рәсімдеуіне болады. Өтініш көп емес, сондықтан бұл бағытта да біраз шара атқарылуы тиіс. Бұдан бөлек ауыл ел бесігі, бір ауыл бір өнім сынды жобаларға қатысуға болады. Оның пайдасын көпбалалы аналар да көріп отыр. Көпбалалы ана статусымен осы қолдан жасалған шұжықтар осы бизнесімен мен қатысып жеңіп алдым. Биыл енді бір жыл болады, осы бизнесімен мен айналысып отырмын. Жергілікті атқарушы билік өкілдерімен, кәсіпкерлермен кездесу кезінде Тамара Дүйсенова әр ауылдың өз даму бағдарламасы болу керектігін айтты. Оны әкімдер ауылдастарымен ақылдасып жасайды. Сонымен қатар фермерлік кооперативтер құрудың маңыздылығы да сөз болды. Халықтың табысын арттыру үшін не жасау керек? Халықтың табысын арттыру үшін шақ мәселе. Бірінші, жұмысқа тұру, еңбекақы алу. Егер де жаңа жұмыс орындары болатын болса, жұмысқа тұруымыз керек, еңбекақы алуымыз керек. Екінші, кредит алып, өзіміздің кәсібімізді ашып, табыс табуымыз керек. Үшінші, егер де мысалы жастар енді ғана оқуды бітірген, бір жылға шейін жастар практикасын алады, мәселен, осы жерге жастар практикасын алуға болады. Оның 100 МРП мемлекет төлейді. Мысалы, 114 мың теңгені бұл төлеп жатыр. Еңбек ақы ретінде ай сайын, ал жұмыс беруші 35% төлеу керек. Жұмыс сапары кезінде Тамара Дүйсенова Талғар мен Еңбекшіқазақ аудандарындағы кәсіпорындарды аралады. Ес консерві зауытына ат басын бұрды. Зауыт күніне 300 тонна көкөніс өңдейді, 60 адам еңбек етеді. Тауарлы сүт фирмасының ұжымымен кездесіп, жұмысшылардың бірқатар сұрақтарына жауап берді. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, 24 KZ, Алматы облысы.